Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын заварный кремнің рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ыдысымызға құм шекерімізді 3 ас қасық, ұнымызды саламыз. Оның үстінен 1 жұмыртқамызды саламыз. Жарты литр сүтімізді құйып, барлығын вентиктің көмегімен жақсылап бір келкі масса болғанынша араластырып аламыз. Газымызге орташа отта қойып, жақсылап араластырып тұруымыз қажет. Немесе асты күйіп кетеді. Сәл қоюланғаннан соң бөлме температурасындағы майымызды салып, араластырамыз. Майымыз ергенінше біздің осымен өте нәзік креміміз дайын болды. Енді бөлек ыдысымызға құйып, суын күтеміз. Суығаннан соң холодильникке 1 сағатқа салып қоямыз. Біздің креміміз осымен дайын. Осы кремді пайдалана отырып, мен осындай торт пісірдім. Осы торттың арасына осы кремді жағып шықтым. Осы торттың рецептін менің YouTube арнамнан көре аласыздар, достар. Барлықтарыңызға ас болсын.